рахмет. Той басталды ағайын, той басталды. Айтылсын жақсы тілек, ойдасқарлы бұрын соңды болмаған бұл әулетте. Жомарт пен Назымның елену тойының екінші ақ дастарханы басталды. Тағы да қош келдіңіздер дейміз. Барекелді рахмет. Санжар мейрамханасының аспазшының қолынан әзірленген екінші ыстық тағам алдарыңызға тарту етілді. Астан дәмнен алып отырыңыздар. Біз әдемі әдепке салып, астың үстінде мазаларыңызды алмай, бір ән деген әлемге саяхат жасасақ деп жатырмыз. Осы бүгінгі үйленіп жатқан Жомарттың достары, осы Темірбек Қарал Жүргенов атындағы Қазақ ұлттық өнер академиясының түлектері бар арасында. Сондықтан да сол достарының бірі керемет әнші. Бүгін міне Жомарт пен Назымның тойында жанын жеп, жанды дауыста ән шырқайтын ағасы, досы Сырым Жұмахан, қошемет құрметтеріңіз болсын. Ассалаумағалейкум, тойларыңыз құтты болсын. Жомарт, Назымтай, сендерге мәңгілік бақыт тілеймін. Осы әнімді қарсы алыңыздар. Аққайыңға мен барамын, күн батқан кезде, қараймын да жаутаңдаймын үн қатқан көзге. Бірақ мені сен көрмедің, төмен қарап өте бердің. Аққайыңға сырымды айтып мен қала бердім. Бірақ мені сен көрмедің, төмен қарап өте бердің. Аққайыңға сырымды айтып мен қала бердім. Отырмын таластанда бір сені күтіп, келдің де сен тағы кеттің, тоқтамай өтіп. Бірақ мені сен көрмедің, төмен қарап өте бердің. Аққайыңға сырымды айтып мен қала бердім. Жастар бақытты болсын, кәнекей достары.
көп рахмет. Ой, бәрекелді рахмет. Құдай көңілдеріңізді көтерсін, құрметті ағайын. Осы бүгінгі тойға табан тірек келген әрбір мырза көңіл мейманның отбасында осындай той қуаныш көп болсын, жастарымыз бақытты болсын дейміз. Екінші, ақ дастарханның әдемі ақ тілегін бастайтын осындағы достар қауымы. Қонаев атамыз айтқан екен, дос өлсе де достық өлмейді. Қазақтың қарлығаш биі Төле би бабамыз айтқан екен, шын дос болсаң, тереземді қақпай келді. Осы өлшеулі өмірде шынайы шыншыл дос болып жүрген, басынан иегі бөлінгенше, сіңірінен сүйегі сөгілгенше шын араласып жүрген осындағы той иелеріміз Венера анамыздың, Алмас ағамыздың, Әсем әпкеміздің және де Дархан ағамыздың баршама достарын тілек алаңына шақырамыз. Есімдеріңізді естіртеміз. Сіздер өздеріңіздің тараптарыңыздан, тізелеріңізден тік тұрып, би билеп, көңіл көтеріп, ашық алаңға шықсаңыздар болады. Ендеше Бағдат бастаған Ғайдар, Жанар, Елдос, Медет, Жазира, Айбек, Жаслан, Айгерім, Досшан, Дина, Абай, Гуля, Марат, Ернат, Жазира, Ләззат, Меңтай, Жанар, Дидар, Назира, Айбол, Рима, Азат, Ғалия, Жомарт, Болатбек, Жадыра, Бүркіт, Жазира, Серік, Жұлдыз, Айгүл, Бағдат, Рыскүл, Гүлім, Әсем, Айбек, Назгүл есімді баршама достарда тілек алаңына шақырамыз. Мархабат, билет келіңіздер. Я махал, я масал, мәңге дау, біз билеген әндер-ау керім. Вечердан қалмайтын, таңғы таңға жалғайтын кездер ай дедім. Сұлу қыздар қайдасын сол баяғы, сендер жайлы естелік бал ғой әлі. Қайда оралмас шақтар ай, жүрек тулап жатқан ай. Тәтті кездер қайдасын сол баяғы, бал сезімдер жүректе бар ғой әлі. Қайталанбас сәттер ай, қайта оралмас сәттің ай. Бәрекелді, көп рахмет, құрметті достар, қош келдіңіздер. Сіздер енді осындағы біздің той иелерінің баршама достарсыздар, бір қауым ел сіздер, әр қайсыңыз бір төбе ортаншылықтай орындарыңыз бар екенді ескереміз. Бірақ енді топтап 4-5 адам сөйлеп қалғанымыз қосылсақ деген ниет бар. Сондықтан кімнен бастаймыз? Мархабат, жол сілтеп жіберсеңіздер. Ағамыздан бастаймыз ба? Мархабат, өзіңізге микрофон кезегін табыстайын. Әрмен қарай барлығымыз тілек жалғайтын боламыз. Асықпаңыз әпке. Жігіттерден бастаймыз. Асықпаңызшы. Қыздар дресс-код сақтап кепсіздер ғой кәдімгі в горошек, да? Круто. Мархабат. Ассаламу алейкум, тойшыл қауым. Мына құдалар, төрге шыққан қадамдарыңызға Алланың нұры жаусын. Мына екі баламыз көтеріп атқан бүгінгі шаңырағы биік, аспандары ашық, дендері сау болсын. Жокабай, Назым қызым, көтерген шаңырақтарың биік болсын. Жомарт балам, алға қойған мақсаттарыңа жете берулеріңе тілектеспін. Дендерің сау болсын. Жокабай, әлі де айтамыз, біз саған сенеміз. Өте бақытты болыңдар. Бекабай, қарындасым, енді бүгінгі Тұлабой тұңғышыңның бірінші жақсылығына төрт көзіміз түгел келіп атырмыз. Екі баламыздың көтерген шаңырағы биік болсын. Тек алда көретін күндерің жақсылық, той, думан болсын жаным. Аман болыңдар. Барлығымыз бармыз сендермен. Тойларыңыз құтты болсын. Ассалаумағалейкум, тойшыл қауым. Бүгін мына Әміржан әкеміздің әулетінде бір үлкен жақсы той болып жатыр. Мына екі баламыз үйленіп, мына екі баламызға тілейтіміз көтерген шаңырақтарың биік болсын, керегелерің кең болсын, терезелерің тең, бір жақсы семья болыңдар. Ал енді мына Бика, өзіңе келетін болсақ, мына бір жігіттің жүгін көтеріп жүрген бір нардай өзімнің арамыздағы алтын қызымызсың. Саған тілерімізден тек жақсылық болсын, әулеттерінде тек той болсын. Бұдан кейін осындай тойға жиналайық, тек жақсылық болсын әулеттеріңде. Екі баламыз бақытты болсын. Ал енді құрметті келген қонақтар, құдалар, төрден алған орындарыңыз құтты болсын.
Бүгінгі той қуаныш, 3 күннен бері міне тойлатып, қуанып, тілек айтылып жатыр. Айтқан тілектің бәрі Алланың құлағына шалынсын. Ал енді досым, саған айтарым, еңбегің еленіп, болашақта осы балаларыңның қызығын көр. Ана болса сендей ақ болсын. Осы балалардың бәрін қандай өсірген біз бәріміз куәміз. Енді сол еңбегіңнің жемісін жей ғой. Енді бала-шаға аман болсын, балаларың 2 балаң бақытты болсын. Ендігі жыл шілдехана тойға келе берейік. Мына класстастарың атынан той шашуы қабыл алың. Ассаламалейкум, тойға келген қауым. Мына бүгін Әміржан әкемізбен Жұмагүл анамыздың шаңырағында үлкен со мерейлі той болып жатыр мына немерелерінің. Мынау қазақта айтады екен, Құдай қосқан құда болады, пайғамбар қосқан дос болады дейді екен. Бүгін міне Құдай қосып құда болып жатсыздар. Құдалықтарыңыз 1000 жылдық болсын, күйеу бала 100 жылдық болсын. Венера, енді әпкеміз мына бүгінгі жасап атқан тойларыңыз құтты болсын. Мына Жомарт інім, Назерке келініміз мына бүгінгі көтеріп атқан шаңырақтарың биік болсын, босағаларың берік, керегелерің кең болсын. Мына болашаққа бастаған қадамдарың құтты болсын. Осы Жомарт, сен бір үлкен азамат бол, елің елеулі, халқына қалаулы. Екеулерінің араларынан бір салихалы, елін елеулі, халқына қалаулы, бір жақсы, ұлағатты, саналы, дені сау, хайырлы ұрпақтардан бір хайырлы ұрпақтар болсын. Мына жасаған тойларың құтты болсын. Тойдан тойға жете берейік. Аман болыңыздар. Құрметті құдалар, төрге шыққандарыңыз құтты болсын. Менің өзім айтатыным, Венера тәте, сіз осы уақытқа дейін Асемді жетелеп келсеңіз, мен Асем үшін сіздің алдыңызда бас ием. Асемок сізді бүгінгі тойыңыздың барлығын ұйымдастырып, барлық сіздің ыстық суығыңызға көніп, ондай бауырды мен өз балаларыма тілеймін, өзімнің қыздарыма. Бір қызым 20-да, бір қызым 16-да ғой. Сол қыздарым Асемок пен сіздей бауырмашыл болсын деп Құдайға 1000-да бір күніге ұйықтап жатқанда сол қыздарым сондай бауырмашыл болса екен. Асем қандай сіз әпкесіне жаны ашса, менің бала-шағам дәл сондай мейірбан болса екен деп. Мен подругам қайда? Асемогым. Асемог қайдасың? Бәрі бүгінгі жиналған қауым барлығы Венера тәте туралы айтып жатыр ғой. Бірақ менің мына құрбым Асемогым осы тойға барынша ат шалысып, қанша күн болды айлап ұйықтаған жоқ. Түнімен күнімен әпкесі үшін, жан бауыр үшін, бар жүрегімен, жанымен осы той қалай жақсы өтсін, Бека тәте ренжімесін деп, мен өзім куәмін. Бека тәте, Жомарт, Назым, жандарым сол, бақытты болыңдар, көтерген шаңырақтарың биік болсын. Назым, үлкен, тәрбиелі, кең шаңырақтан шыққан қызсың. Венера тәте мен Асемокты сыйласаң, өз мамаң мен папаңды сыйласаң болды, екеуің бақытты боласыңдар. Алдыларынан ақ күн тусын, шаңырақтарың биік болсын. Ал құрметті құдалар, мына бүгінгі төрге шыққан құдаларыңыз 1000 жылдық болсын, күйеу бала 100 жылдық болсын дейді ғой. Мына Жомартымыз бақытты болсын. Мен мына Беканың жан подружкасымын. Біздің шешеміз подружка болған, біздің шешеміз бірге жолдас болған. Біз соны ары қарай жалғастырып келе жатқан. Мына Бекамен бірге біз жан жолдаспыз. Мына Жомартымыз тек жақсылық болсын. Жомартымыздың мына ұстасқан қолы мәңгілік болсын. Жомарт жаным, саған таусылмас бақыт тілеймін, ләззатты уақыт тілеймін. Қайрылмас қанат, таусылмас бақыт, ләззатты уақыт, кіршексіз көңіл,
қайғысыз өмір тілеймін жаным. Тек сен аман бол. Мына Бика жанымның, Биканың еңбегін ақтап, Биканың осы уақытқа дейін күйіп піскен Әсемнің, мына Биканың еңбегін ақтап, осы Назым екеуің тек жақсылықтарыңды көрсетіңдер. Келесі жылы сен екеуіңнің бесік тойыңда кездесейік. Мен тек тілекшімін. Менің әкем мен шешем мына жерде отыр. Мен Жұмагүл тәтенің подружкасы, менің шешем. Менің шешем ізін жалғасушы, біз Биканың мен подружкасымын. Тек Бикаға жаным, саған тек жақсылық тілеймін. Бика жаным, аман бол. Осы балаларыңның қызығын көр. Осы балаларыңның денің саулығын көр. Сенің 10 еркекке татымайтын еңбегің бар. 10 еркекке татымайсың. Жаным, бақытты бол. Бика жаным, сенің еңбегің осы той, осы не, осының бәрі сенің арқаң. Мен Биканың алдында ең басын дейім. Бика, сенің алдыңда басын дейім. Осы Бикадай болсын. Жомарт жаным, тек бақытты бол. Өбірлі шүбірлі бол. Бәрекелді, Жұмагүл анамыздың подругасының қызына той үйлерінің атынан сыйлық. Не деген кереметтілік. Я, конечно, осы жақ оң қаптал. Қысқанысқа келіңіздер, Масхабат. Ал енді құрметті халайық, бүгінгі тойға жиналған мына құдағилар, келген қадамдарыңызға гүл бітсін, құдалықтарыңыз 1000 жылдық болсын. Мен мына Венера құдағиларыңыздың кішкентай кезінен бірге өсіп, бірге оқып, бірге ойнап, бірге күліп жүрген достарымыздың біріміз. Енді осы Венера мына 2 жасқа 2 баламыз ғой, біздің де баламыз 2 жас бақытты болсын. Жомартымыз бен Назымыз бақытты болып, көтерген шаңырақтары биік болсын. Венера енді бәрі айтып жатыр ғой, жақсы тілектерін айтып жатыр, сол бір Алланың құлағына шалынсын. Жасап жатқан зәулім сарайда жерде ең сен мықтысың, еркектің жасамаған жасап отырсың. Молодец, сені әрқашанда поддерживаем. Молодец. Сол барлық халайық тойымыз тойға ұласа берсін. Осы Венерамыздың шаңырағындағы тойда әрқашанда кездесіп, аман есен жүре берейік. Бұл кісілер ұлаға тұстазыр ма? Класстастар ма? Бәрі кел. Айбек ағам сөйлейін деп жатыр. Айбек ағам тілегі тез қабыл болады деп жатыр. Қысқа нұсқа әдем айтады деп жатыр ғой. Асабат жігіт, рұқсат етіңіз енді. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Бүгін Алатаудың баурайында өзімнің әпкем, ауылдан осы жерде тұрған кісілердің барлығы бауырларым, әпкелерім. Алатаудың баурайында Шәкәрім бабамыз айтады ғой, бұл ән бұрынғы әннен өзгерек деп. Сол айтпақшы, бүгінгі той ерекше болып отыр. Оған себеп болып отырған осындай кереметтей жермен құда болып отырған менің Бика әпкеме мыңда бір рахмет айтамын. Осындай Алаштың ардақтысы, керемет өнерлі отбасынан шыққан, әулеттен шыққан, үлкен әулеттен шыққан жөгім осындай ақ құсын қолына қондырып отырғанына мен өте қуаныштымын, шыны керек. Осы жердегі отырған азаматтардың барлықтары соған куә деп ойлаймын. Бика жаным, әпкем осындай хан сарайындай шатырда, мейрамханада осындай той жасап атқаныңа, жақсылығыңа ортақтасып, осындай достарың келіп отырмыз. Біз де ауылдан келіп отырмыз, 300 километрді артқа тастап. Сіздің қуанышыңыз үшін көптен көп рахмет. Осы 2 бала тек қана бақытты болсын. Әр отбасында, әр әулетте той болсын, тек жақсылық болсын. Біздің шашуымызда мына жерде қыздар өзі береді. Көп-көп рахмет. Той құтты болсын. Енді конверті барлар сөйлесін деп жатыр. Осы қауымнан бір адам, мархабат. Венера, жаным сол. Тоңғышыңның тойы құтты болсын. Мінекей, сен сияқылды ана бақытты деп ойлаймын. Жомарт, Назым, балапандар бақытты болыңдар. Әке-шешелеріңді, аналарыңды мына жақтан да, ана жақтан да бірдей сыйлаңдар. Біз сендерді жақсы көреміз. Сендер тек биіктен көргіміз келеді.
Сендер алтындай балапан, балапансыңдар, немере шөбере сүйгізіңдер мына Венера аналарыңа. Сендер жақсы көреміз алтындарым. Тек биіктен көріңдіңдер. Керемет жерден, керемет жерге құдал болып жатыр екесің. Құдалар төрлеріңіз құтты болсын. Той-тойға аласың. Әумин айтқаныңыз келсін. Арамыздағы осы қара көйлек киген, бойы ұзын, басы бұлтқа тиіп тұрген сондай бір фактурын ағамыз екен, ағамыз сөйлесін деп жатыр. Мархабат. Рахмет. Тойшылғайым толқы құтты болсын. Ал Жомарт, Назым, қарындасым. Той құтты болсын, бақытты болыңдар. Назым, мына сен отбасына келіп отырсың, бақытты болам деп емес, мына семьяны бақытты қылам деп кел. Венера досым менің бақытты болуға лайық. Мынау қаншама достар өмірде көрген нелерін айтып жатыр ғой. Осы Венераның осы өмірге дейін қалай болды, қалай не қылды, қиыншылығын көрдік. Ол лайықты осындай бақытты болуға. Рахмет саған, Венера. Сен еркектен артықсың. Еркек істемейтін затсын, бәрін сен жасап жатсың. Мен де қызылордалықпын, тойшыл қауым. Қызылордалықтар отырған нелеріңіз құтты болсын. Екі жас бақытты болсын. Сонау сыр елінен, жыр елінен келіп әдемі тілек. Сосын мінезін білетін әкеңе Құранды өзің бағышта деп, әпкем айтып жатыр ғой. Азат Айбол, сөйлесеңдерші деп Венера әпке қосылдым деп жатыр ма? Мархабат, арларыңызды қысқа-нұсқа. Ассалаумағалейкум, тойшылық қауым. Бүгінгі мына Бика досымыздың тойын құтты болсын, Венера. Жомарт, келін, бақытты болыңдар. Ұстасқан қолдарың жазылмасын ешқашан. Құдалар төрден алған орындарың құтты болсын. Келеш жылы бұйырса бесік тойға келейік. Бәріңізге тек жақсылық тілеймін. Той, осындай жақсылықта бас қосу тілеймін. Көке бір минут, мияқта МАК деген фирманың отдел кадры сөйлейін деп жатыр. Сондықтан да біз сол кісіге сөз кезегін береміз. Ертең жұмысқа кешіп қалған адамдардың барлығын қадап олатын отдел кадр. Алда-жалда документтеріңіз жоқ болып кетсе, бұл кісіден көре алмайсыз. Сондықтан бұл кісінің сөйлеген бәрімізге жақсы. Мархабат. Құрметті қауым, бүгін міне ақ түйенің қарына жарылған күн, шаңырақта үлкен қуаныш, үлкен той болып жатыр. Біріншіден осы жерде құдалар төрге шыққан орындарыңыз құтты болсын. Құда 1000 жылдық, күйеу 100 жылдық дейді. Осы қадамдарыңыз құтты болып, оңды болсын. Венера жаным, саған не айтайын? Осында үлкен қуанышыңа ортақпын. Осы балаларыңнан қызығын көр. Сен бәріне лайықтысың, жаңа жолдастарыңды айтып жатыр ғой. Өмірдің қызығында, қиындығында бәрін басыңнан өткердің. Алла тек қана қолдасын өзіңді. Енді осы балаларға айтатыным, Жомарт, Назым, сендерге тілейтінім ең бірінші бақытты болыңдар. Бақыттың ішіне бәрі сият дейді ғой. Осы өздеріңнен бұрын осы аналарыңды бақытты қылыңдар. Келесі жылы осы шілдехана тойына жиналайық барлығымыз. Өшеде отырған және сіңілісі Әсем. Әсемге де осындай үлкен той бұйырсын. Осы жұптарың жазылмасын. Алла тек қана жақсылығын нәсіп етсін. Ең бастысы Алла денсаулық берсін. Тек қана жақсылық тілеймін. Ой, бәрекелді, рахмет. Дос жанаға, сізден бір мархабат, қысқа-нұсқа. Ал Бека, мына бүгінгі тойың құтты болсын. Ал Жока, мына көтерген шаңырағың құтты болсын. Өмірде бар жақсылық тілеймін. Шаңырағың биік, көтерген шаңырағың биік, жақсылықта, амандықта ойнап қылып келесі жылы осындай бесік тойға келейік. Жақсылыққа келейік. Ал Бека, Әкпе, мына тойыңыз құтты болсын. Тойдан тойға ұлассын. Көке, бұл микрофонда қойдың басы емес қой, бәріміз ауыз түйетін. Нормально, жетеді. Қалғамыз қосыламыз ба? Қалғамыз қосыламыз, сіз де қосыласыз. Вы такая крутая вообще, ау? Сіз просто ұзақ сөйлейтін қысқа ма? 2 слова? Все. Кеш шарақ бар. 2 слова, кеш шара. Все, и мы начинаем. Әпке, пожалуйста. Венерочка, жаным сол, тойың құтты
құтты болсын. Құдалар, басқан қадамдарыңыз құтты болсын. Назымы, ос басқан от басын, көтеріп атқан шаңырағын, жаным сол бақытты болсын. Бәрі сенің қолыңда, бірінші Алланың қолыңда, екінші сен келін болып келіп атқан қадамын гүл батсын жанымсы. Бақыт тілеймін, жомарт екелерін ең осы өмірді жан бақытты болғанға тілеймін. Венерочко, Асемочко, сіздерге үшін бала шағаларыңыз нұрдан нұрға нұр келсін жаным сол. Бәріміз бақытты болайық. Тойларыңыз құтты болсын жандар. Қандай берілген мүмкіндікті кәдімгідей дем алмай до конца сөйлеп. Рахмет. Ертең Назымда осы бала шағасын өстіп қолдарына алып, Венера анамызда қолдарына алып немерелерін бір тізеге бір немерені дей берсеңіз кім біліп жатыр. Той сізде не полите контору, пожалуйста. Біз тілек айтып жатырмыз. Так что барлықтарыңыз тілектеріңіз қабыл болсын. Осы жақта енді ағаларымыздың, аналарымыздың, әпкелеріміздің баршама достар келіп отыр. Бек рахмет. Тойларын ортаға алып, естелікке суретке түсіп, бір кішігірім билеп, той дастарханына жайғасайық. Бек рахмет, достар, мархабат. Ой, бәрекелді, рахмет, достар, баршаларыңыз той дастарханына шақырамыз. Арнайы сіздер үшін әдемі ән қоятын боламыз. Сол кезде барлығымыз би билейміз. Ал әзірше дастархан басынан табылсаңыздар, біз дүбірлі тойымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Қазір бізге Жомарт 4 ер азаматтың атын айтса, достарының арасынан сондай бір жандыратын, ұялмайтын, бір сенің тойыңда соңын айдын ат салсатын, және де Назым бір қыз баланың есімін атасаңыз дейміз. Сонымен Сырым, оқты, сырым, кеттік. Жандос, мархабат. Рахмет, музыка, рахмет. Жандос шықсаңызшы. Өз бірақ жандос бар, шығыңыз. Сосын, тез. Дархан шығыңыз, мархабат, тағы. Отырып ғой, қасында, ол жолдас. Бәрекелді, міне. Сабыр төбе сары алтын, сарылардың бәрі алтын деген, міне. Алтындай жігіт, мархабат. Мадина, бірінші. Құрбыма? Құрбылар, любой, жастар. Мадина, Динара. Любой, походу. Кім? Гүлнар әпше. Келіңіз. Және де Назерке. Мархабат, келіңіздер. Есімдер қалған баршама қонақтарды ортаға шақырамыз. Мадина, Динара, Гүлнар әпше. Гүлнар әпше қайдасыз? Гүлнар әпше. Өзіңізді күтеміз. Мархабат. Келіңіз. Бәрекелді. Екі жігіт мына жаққа, қазір командаға бөлінеміз. Давай, тез, реши. Екі қыз бала мына жаққа, екі қыз бала мына жаққа. Келсеңіздер болады, мархабат. Жоқ. Шетке. Бәрекелді. Келіңіздер. Қыздар, сразу төбе жақсы ма? Қыздар мына жаққа шықсаңыздар дейді, орындыққа аяқ киімді байлан. Отырмаймыз, шықсайық дейді. Үстіне шығамыз, прикиньте. Мен емес оны ойлап тапқан, айып етпейсіздер. Аяқ киімдеріңіз шешіп, тезірек. Давайте бір команданың атын ойластырайық. Команданың аты қандай деп атыламыз? Название команды. Төртеуіңмен, брат, бәрің төртеуің біргесіңдер. Four Time, давайте, Four Time командасы. Сіздердің командаларыңыз? Қалай? Кетші бар. Дарын мектебіне оқыған ғой, жаңағы жерде. Дарын командасы, және де Four Time командасы. Жігіттер алдыға тұрамыз. Міне, Blaze командасынан қайтылаймыз. Шоу балет Blaze'тан қайтылаймыз. Дастархан басында отырған баршама мырза көңіл меймандар, қазір өзіміздің қонақтарымыз Шоу балет Blaze'пен бірге арнайы сіздер үшін тамаша өнерлерін көрсететін болады. Қолдарыңыз бос болса, ұнап жатта қол соғып қошеметтейсіздер. Және де біз бірінші орын иегерлерін анықтауымыз керек. Оны дастархан басында отырған баршама мырза көңіл меймандар өздеріңіздің қошемет құрметтеріңіз арқылы анықтайтын боламыз. Ендеше қазір Шоу балет Blaze, Дарын командасы, Four Time командасы, Шоу балет Blaze сіздерге не істеу керектігін көрсетеді, соны моментально жаттап аламыз, кезек барлығын жасайтын боламыз. Дайын болсаңыздар, өздеріңіздің қошемет құрметтеріңізбен біз бастаймыз. Мархабат.
Qarshi Fotime komandasi ketdik. После пожара огонь не тушит деген білесіздер ма? Шілей қалып қалыңыздар ғой, музыкальный. Ладно, осы бірақ мүмкіндік беріледі, басқа мүмкіндік жоқ. Келесі дәл жаңағы дүниені қайталайтын Дарын командасы. Мархабат. Не айқайлаймайды, не өнер академиясында оқыңыз. Жаным алтын, сен бірінші шығардық қой, Құдай ау. Елі білет деп кәдім, халықтың алдында деп, ой Құдай. Мархабат. Я қазір бағасын сосын беретін боламыз. Екінші дүниені көрейік. Не жасы айтыңыз? Оппан Gangnam Style. Тым қиын емес қой. Осын жасайамасақ білмедім енді. Fotime командасы кеттік. Оппан Gangnam Style. Бір дым ауыз біршілігі жоқ команда екенсіздер бір. Әркім өз бетімен не синхронность дегенді білмейді. Сендер синхронность деген дүниені білесіңдер ма? Или тек әдебиет оқи беріңдер ма Дарында? Синхронность. Ой, Құдай, бір көрет, сол жақа жасап жатыр бәрі. Ой, аха. Ал Дарын командасы мархабат кеттік. Оппан Gangnam Style. Ей, Құдай бір, ой, бір. Не істеймін мен мыналармен? Дым қызық емес Құдай. Ал, брат саған өтіп жатыр ма? Ей, жаным алтыным. Хабарлашы ма үйленетін кезде. Я, келесі, мархабат, не істейміз? Осын істемасаңыздар білмеймін енді. Бұл үшін кәдімгі өнер академиясын бітірудің қажет жоқ. Сіздерде ше, не үшін істемайсыздар, білесіздер ма? Сіздерде настрой жоқ. Көзде от жоқ. Жалындаған жастар қайда? Бағана ғана Алашұлының әніне деп отыр едік қой. Вот сол настрой керек. Сол настрой керек. Батыстан келдіңіз ғой. Қақта кіші жүздің қаны қайда? Көздегі от қайда? Ал кеттік. Fotime командасы мархабат. Міне беттерің бері қарап болды енді. Ең жақсы болды, ең жақсы болды. Келесі дәл жаңағы дүниені Дарын командасы жасайды. Мархабат кеттік. Рахмет. Біреудің дүниесіне біреудің жаны ашымайды деп аяқ киіммен шығып аптық, штраф төлеп жүрмеңіз айтады. Рахмет. Келесі Fotime командасы не істейді? Мархабат кеттік. Ой. Осы енді бір-бірімізге сөйтіп көрсете береміз бе енді? Кім бар? Әпкеңді сыйламайсың ба? Тыныш болды. Жас қызды көтереміз. Ау? Мені көтере алмайсыз дейді. Қанша салмақ қанша дейді. Жаз өтіп кетті, диета жайында қалды десе өшім. Күзде бәрбір қалың киім жүреміз. Жарайды, қарашы, Fotime командасына мүмкіндік береміз. Арнайы сіздер үшін өз өнерін көрсететін Fotime командасы кеттік. Екеуің қосылып бір қызды көтере алмайсыңдар, жандарым алтындар. Елдің іргетасын қалай көтересіңдер де? Әдем. Өзіңе сенімді қыз екенсің сен. Резко айтты ғой, мені көтере алмайды деп еді. Шын мен ставкасы шықты ғой. Жақсы болды бірақ. Сіздер негіз тойда отырсыздар ғой, білесіздер ма? Көріп отырсыздар ма? Араған жер, ұнаған жерінде бір күліп, шапалақ ұрып сөйтіп қойсаңыздар. Как будто өзіміз бөлек ойнап жатқан сияқтымыз. Рахмет. Сендердің бір бақтарың бар жігіт екенсіңдер. Екеуі де бір 50 килограммға жетер жетпес екен. Шамасы аяқ киімін шешіп қойып, сізді көтереді ау деймін. Ай, Құдай, машалла. Ал, Аққу, ой, бәрекелді. Аққу сияқты шайық. Ал, Дарын командасы, мархабат кеттік.
актерсың 4 жыл оқыдың ғой енді осына. Әлгі жерде белің ауырып қалды деп жатсың ғой. Машалла. Сізде кәдімгідей ақ бұлттың ар жағында жүргендей мәз күшті сезініп қалдыңыз ғой. Қалай екен аттракцион? Күшті ма? Ой, машалла, дұрыс сынап жатса бопты сізге. Бәрекелді. Келесісі бар ма? Мархабат, кеттік. Дальше көреміз. Может, не надо дейді. Надо. Енді бұл жігіт көтеретіне өз сен тұр. Еш уайымдамаңыз. Бел осы жігіттікі. Еш күмән болмасын. Ендеше дайын болсаңыздар. Full Time командасы. Ал, мархабат кеттік. Екі команда үшін өшім, ой, ақайдың барып қайттың, сен де андай күшіңді көрсеттің келді, брат, бұлаяқ көріп тұрып қой, апай төс палуан екеңді. Балады, сіздерге не болды что-то? Жағадан қап қалдыңыздар ғой. Сыры неде? Салмаға, құдай. Әйтеуір. Құдай да сынайды ғой, әркімді әртүрлі қайтары. Молодец, ештеңе алмайды, брат. Тамаша. Не болды, нормально бәрі? Жаңа ақ қойдыңдар, енді қыз боласыңдар, сендер жа актерскийіңді көрсетіңді өш жерде. Бүкіл жиған актерскийіңді, Алатау театрында жа біраз жұмыс істепсің ғой, соны Ерлан біледі шәкірт деп жатыр бәрі. Ал, мархабат, дайын болсаңыздар, дарын командасы арнайы сіздер үшін кеттік. Дұрыс. Үйленбеген жігіт мақсатын дұрыстап орындап келді. Үйленіп, әйелін қасына сәл жақындап ет, өшті де қалды ғой болды. Кіші жүзден қыз алсаң сондай болады өзі. Буың тез басылады, тамаша. Молодец. Білмеймін, кім ұтатын, әйтеуір. Бәрі әйтеуір, сен тимесең, мен тиме, бұйырғаны болып тұр. Сізде ана балаң көтеріп ап, мысыңызбен баса бермек кішкене. Күйеуіңізге біреу досының тойында ойнауға мүмкіндік берсеңіз, Құдай-ау. Беріп атсыз ба? Білмеймін, көрінбей атыр ғой әйтеуір. Full Time командасы кетті. Келесі, не істейді екенсіздер? Мұнан істемасаңыздар білмеймін енді. Мұнан садиктегі балада істейді. Ал, дайын болсаңыздар, Full Time командасы кеттік. Сен ятсыз ең кимеді о, қақта сүйіп отсың. Бәрі ана LED экраннан көрініп тұрған жоқ па? Ой, Құдай! Сізде бір ең киіп ишарат білдірмейсіз ба, Құдай-ау? Халал тойдың не ағылдыңдар оны, Құдай-ау? Ең киіңдер қыздар. Бірақ сендерге ең кимейсіңдер деп болады екен, нормально, бойлар жетіп тұр ғой. Жаңағына, мына бүйтіп істей аламыз ғой, бір күшті андай көңілді істейікші. Бір ойынға қатыспақ адамдарға ұқсамайсыңдар. Бұлай емес, бұлай, көреміз қазір. Қатты дайындалып едіңіз ғой жаңа. Ал, дарын командасы, мархабат. Бір қыздар сендерде бір ешқашан жігіттің бетінен сүймегенде деп. Қызғанады кім? Ойбай, өлтіріп қойды сияқты, сен қызғанбақты гүл. Жоқ болып көтесің оған, тойға келген өкін. Қызғанады дейді, ана баламен ұратын сияқты, сен қуалап жүркен. Менің жолдасым не ап сүйесін деп. Full Time Blaze командасының тағы да келесі кезекті дайындаған дүниесін тамашалайық, мархабат. Ой, брат, плотно қимылдайын деп тұрсыз ғой сіз. Біз сізге ставка қоямыз.
Қазір сіздің, ой құдай. Ал, мархабат, Фотайм командасы кеттік. Рат, сен бір бөле түсініп атсың ба? Не істеп көресің сен? Не түсініп атсың сен? Ештеңе. Ештеңе түспесе де күле береді екен, молодец, құда бала ғой, бәрі жарасады, тамаша. Күлмей, сол түсінбей күлгеннің өзі бір жақсы. Точно нормально ма? Сендерде бәрі вообще? Ой, құдай қойшы деге, тағы бір рет қайталап жүрсіз. Біз дарын командасы деп жа бөрігіңді аспанға лақтырып жатыр едің құдай. Дарын екенін дәлелдесе, андай мектеп интернат емес бұл, ерекше дарынды балаларға арналған. Дарынды балалар көрмей жат-жат табу керек қанан. Ал кетті дарын командасы, мархабат. Әйтеуір достарың отырып, әйтеуір Құдай сақтап тұр ғой сендерді. Тамаша, кет, келесі. Ана шпагатты білмеймін, бірақ анан жүрек шені енді синхронно жасаңыздар, хотя бы соны. Так, арнайы сіздер үшін Фотайм командасы, мархабат. Ой, ана бір жүрек емес, таспа бір бәле болды, қайтыр. Қолдан келгенше бір бәле көрсеттіңіз. Брат, сенде сонда дым өнер жоқ па? Колесо да жоқ па, дата бұл, мақыл шпагатты қинамай қой. Жоқ десе өшпештіңе, бірақ ақша бар, ақшан көп сияқты сен кәдімде. Дес айтыр. Колесо бір бәле бар ғой, бір үмітті үздіңдер қосыңдер, мына ойында ұзағынан болып айтыр. Құдайына телефон басады ғой кәз сен. 500 мың теңгені сындырады бұл қыз кәз. Мархабат кеттік, дарын командасы. Вау, супер! Сөп, тіл көзін тасқа, сөп, тіпай, көз түймесін жақсы жасадыңдар. Әдемі, сондай музыкальный команда болдыңдар, сендер бір қадам алдыға шығып кеттіңдер Фотаймнан. Келесісін тамашалайық, мархабат. Соңғысы ма? Кетті. Сендер Фотайм командасын қинай бердіңдер ғой, бұлайыз. Не істеп қойды бұлар сендерге? Сонша қинадыңыздар ғой. Ой, қойштегі бір ойлап бір бәле тапқандай. Билене қояқшы деп. Мен соған дей салады дейсің бе? Қанша халық қарап отыр құдай. Кеттік. Сөретке қалай түсіп атсыңдар, Назым, Жомарт, жақсы отыр ма? Мияқта сендердің тойларың болып отыр ма? Екеуің кәдімде бір Мальдивыда, андай медовый место жүрген сияқты суретке түсіп, біз кімге көрсетіп отыр өнерлерімізді? Сәл сабыр қылсаңдаршы, бір-екі сағат шыдасыңдар. Кеттік. Жаңағындай тақ-тақ ұнтып қалған жоқсаңыз, ұнтып қалған сияқтысыздар. Короче, очень біраз шығасыздар, көтересіздер, анында орын алып келесіздер, болды. Фотайм командасы. Так, стоп. Брат, сенде хотя бы ниет бар ма? Бір 9 нәрсенің біреуін дұрыстап көрсетуге. Бүйт көтеруге бір ниет бар ма? Ниет. Ниет. Қазақша сөзі ма, брат? Нет, желание, пожалуйста. Үстеңдіш бір балеға, ой, күйдір жіберді оған, бір күйдірге екенсің. Қалай көтереді? Неғып көтере алмайды ол? Тек батыстың жігіттерінен сенесіз ба? О, жігіттің көкірегінен итермесеңізші. Көтерем деп тұр ғой. Басынан. Не, бір жоқ дей бергенге. Жаным, сен үшін аттракцион болды ғой мынау кәдімде. Болды, міне, брат, пожалуйста, бір бәле істеш, Құдай үшін. Жалынам сен үшін. Шын айтам,
сәрсенбінің сәтті күні бір бөлестеп таңғалдырып қойшы мені. Құдай қаласа, 200 адам қарап отыр, апаларымыз қарап отыр, мына жігіт қашан көтереді екен деп. Ал, Фотайм командасы, кеттік! Өзіше қазақ айтқан ғой, болмағанға болыспа деген. Рас, брат, Алла разы болсын саған айта бер. Мен жұмаға барсам, сен үшін дұға жасаймын. Әйтеуір бір басқа біреудің тойында ойынға қатысып, вдруг бір ведущийға поддержка жасайтын азаматтардың қатарынан болсын деп айтамын. Бәрекелді. Соңғысы. Дайынсыздар ма? Бір тағы таңғалдырып қалыңдаршы. Сендердің де көздеріңде от жоқ қой бір кәдімгі. Жастар сияқты бір жалындап тұрмайсың ма? Лапылдап. Не поддержка саған? Сен кім? Сіз зор жасасаңызшы, бұл өздері-ақ поддержка деді. Таңғалдырамайтсыңдар сендер. Кеттік. Дарын командасы, мархабат, соңға. Болды, рахмет. Ой, таңғалдырады дегенге, сұмдық таңғалдырған есқыларда Құдай-ау. Бәріміз таңғалып қалдық. Ал, енді Фотайм командасы мен Дарын командасында қошемет, құрмет арқылы кім бірінші орынға лайық, соны анықтаймыз. Бірінші орынға лайық десеңіздер, баршаларыңыздан қошемет, құрметтеріңізбен Фотайм командасы! Рахмет. Анау бір шапалақтары болады ғой, бір Алла разылығы үшін соғылғанша. От сендердің командаларыңа бір Алла разы болсын деп ұрған шапалақтарды қабыл алыңдар. Және де жастардың командасы Дарын командасына қошемет құрметтеріңіз. Бәрекелді, осындай ойынға қатысып, баршама жастардың көңіл-күйін көтеріп, бек рахмет осындай эмоция сыйлағандарыңызға, той иелерінің атынан баршаларыңызға тобықтай сыйлық. Кетпеңіздер. Құрметті ер азаматтарды, жігіттерге де беректі. Тек қыздарға береміз осында. Феминизм пахнет. Ну что это такое? Ладно, давайте. Жігіттерге де, қыздар, келіңіздер жа. Дарын командасы, ұл жолдас, мархабат, келіңіздер. Сіздерге сыйлық, сырымға сыйлық берейік. Баласының несібесі ғой. Алыс, тағалыс, кім көп көрмейді Құдай. Бере береді бұл кісілерді. Рахмет. Бек рахмет, қол шапалақтап, осы кісілерді тойдастырғана шақырамыз. Рахмет. Bakara, bakara, bakara. Bakara, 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 bakara. Bakara, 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 bakara. Бәрекелді, тойымыздармен қарай жалғастырамыз. Соңына дейін осы барлығыңыз күтіп отырғандарыңызға бек рахмет. Енді келесі тілек осындағы біздің той иелерінің коллективі, Құдай қосқан көршілері және де мектеп ұжымы деген екен. Ғабит аға бастаған Анар, Еркеш, Дилбара, Берік, Ғазиз, Айдос, Азиз, Болат, Валя, Тұрған, Әбілғазы, Жұмагүл, Ерназар, Наргиза, Тұрарбек, Динара, Гуля, Қанат, Шәддет, Роза, Іңкар, Мадина, Жания, Әлия, Несіпқан, Мирам, Үміт есімді баршама ұжымдастарды, көршіні, мектеп ұжымын ортаға шақырамыз, билеп келсеңіздер жараса. Мархабат. Молодец, красавчик, бименен айырдым. Шіркін, мынау қуаныш тойының құттықтауға берікпін қандырып. Ақкөлек киген, көккөлек киген сыр болғанда бар. Бардым естіген, нұрдам естіген қастастарым да бар. Ақ пакетпенен, көк пакетпенен сарқыттарым да бар. Аллағайым, тіпті сау болыңдар. Рахмет, қош келдіңіздер. Енді шынымен де құрметті біздің тілек айтатын баршама мырза меймандар. Шынымен бір уақытпен санассақ дейміз. Енді мұғалімдер демалдыңыздар, мектеп енді басталайын деп жатыр. Сондықтан да бүкіл күш-жігерлеріңізді, 45 минуттық әңгімелеріңізді мектепке сақтап қойып, тойда қысқа нұсқа болсаңыздар дейміз. Көршілерден бір-екі адам, коллективтен бір-екі адам, және де осы ара бал жинаған жерден жыланда у жинайды деген балын жинап, балалардың бойына сіңіріп жүрген ұлағатты ұстаздардан бір-екі адам тілек айтса дейміз. Кімнен бастаймыз?
ар жақтан бастаймыз. Бұл жақ ұжымдастар ма, ұстаздар ма, көршілер, құдайы қосқан көршілер. Иә, өздеріңізден бастаймыз. Қысқа әр үйден бір адам, ито үйкімнің атында солар сөйлесін. Документтер жоқтар қосылады. Рахмет. Мархабат, той иесі Венера анамыз, келіңіз, мархабат, тілек білдіре берейік. Құрметті көпшілік қауым, бүгінгі тойларыңыз құтты болсын. Венера, айналайын балалар бақытты болып, соның бақытына кенеліп, әр күндерің бақытқа, қуанышқа толы болсын. Рахмет. Артынан бір өлең айтып берем. Ассалаумағалейкум, бүгінгі тойға жиналған қауым, тойымыз құтты болсын. Венера қарындасым, 2 жас бақытты болсын балаларымыз. Жомарт, Келінжан, бақытты болыңдар жандарым. Ұстасқан қолдарың мәңгілік болсын. Керегелерің кең болсын, терезелерің тең болсын. Сендерге біріншіден арманның аяулысын, бақыттың баяндысын, ару күннің шапағатын, қоса қудың махаббатын тілеймін. Ұстасқан қолдарың мәңгілік болсын, бақытты болыңдар жандарым. Венера тәте, тойыңыз құтты болсын, құдаларыңыз құтты болсын. Сіз үшін шын жүректен қуаныштымыз. Бүгін сіздің төбеңіз көкке бірақ елі жетпей тұрған, жүзіңізден, нұрыңыздан байқап тұрмыз. Осындай жақсылық көпке жетсін. Алла бұйырса, осы көпшіліктің ақ тілегі қабыл болып, аталарымыздың ақ батасы қабыл болып, тойыңыз тойға ұласын. Бұйырса, Танкоңыздың, Микошыңыздың тойында осылай билеп жүрейік. Амандықпен тойға жалғасын. Жомарт, Назым, бақытты болыңдар жандарым. Жүздеріңнен күлкі кетпесін, жүректеріңнен иман кетпесін. Венера тәтенің еңбегін ақтап, Алла бұйырса, біздің қуанышымыз болыңдар. Сендер үшін қуаныштымыз. Венера тәте, осы көршілеріміздің атынан сізге бір соғымыңыз шүйгін болсын. Ал Бика, бүгінгі тойың құтты болсын. Жомарт, Назым, тойларың құтты болсын. Көтерген шаңырақтарың биік, босағаларың кең болсын. Құдалар төрге шыққан төрлеріңіз құтты болсын. Ал Бика, саған айтарым, тек жақсылық осы балалардың қуанышын, қызығын көр. Алда тек қуаныш болсын, той болсын. Балалардың бақытын көр. Келер жылы осы уақытта осы балалардың бесік тойына кеп тойлайық. Ассалаумағалейкум, тойға жиналған тойшыл қауым. Бекатте, әсем, дәтем, бүгінгі түсіріп атқан келіндеріңіз құтты болсын. 2 жас бақытты болсын. Жока, енді өзіміздің ініміздей болып кеттің ғой, енді неше жыл болды араласып, құрлашып жүрміз. Назым мен Жокаға тілейтін тек қана жақсылық, жолдарың әрқашан ашық болсын, некелерің қайырлы болсын. Алдындағы аға әкпілерінің жолын берсін. Бүгінгі айтылған тілектер мен берілген баталар қабыл болсын. Рахмет, енді біздің ұлағат ұстаздарымыз, бір қадам алдыға шықсаңыздар, жақсының жүзі жаннат, оны көру міндет деген ұлағат ұстаздарымыз. Мархабат, бір қадам алдыға шығып бергел. Мен ұстаздар алдыға шықсын деп тұрмын. Роза апай, енді. Келіңіз апай. Құрметті Венера, қадірменді қонақтар, біз сондай осы Жомарт пен Назымның тойына келіп, шексіз бақытты болып тұрмыз. Алдыларыңызда бұл тек қана осы үлкен әулеттің тойы емес, әулеттің тойы, және мен ойлаймын, Абай дарынның тойы деп. Осы жердегі залдың бір 50% дарын мектебінің анау түлектері, ұстаздары деп. Мен ана күйеу жігіттің, жолдастың анасымын. Мен ең алдымен айтқым келеді. Біріншіден, осы балаларымыз біздің осы дарын мектебінде оқығанда сондай бір өтте, сондай қатты мақтанышпен айтқым келеді. Ерекше сондай жүректерінде құндылықтары, ол
адам сыйлауды білетін, өте тәрбиелі, тәртіпті, мықты, өнерлі, жан жақты осындай балаларды, міне осы төрде тұрған 4 баланың өзі дарынның балалары, оларды ата-аналарымен қоса осы ұлағатты алтын әріппен жазылатын ұлағатты ұстаздар, сіздерге міне ата-ана ретінде мен басымды иіп рахметімді айтқым келеді. Себебі қандай болса да міне осы сыныптың өзін қандай мықты қылып тәрбиеледіңіздер. Бір-бірінен ажырамайды, достықты да сыйлай білетін, ата-ананы да қадірлей білетін. Соншалықты біз балаларымыздың дос болғанынан ата-аналар осы сіздің тойыңыздың төрінде тұрмыз да. Сондай қуаныштымын. Ол сіздің мына балаларымыздың үлкен құрметі деп ойлаймын. Жақсының жақсысын айт, нұр тассын дейді ғой. Сондықтан әрқайсыңыздың, сіздің де, мына ұстаздардың да әрқашанда нұрларыңыз тасып жүрсін. Үлкен, мына кішкентай жұдырықты жүрекке 1000 халықтың баласын сыйдырып, әрқайсына осындай титтей болса да кішкентай дүниені берсеңіз де, қандай осындай асқар таудай ұл қыздарды тәрбиелеп шықтыңыздар. Бүгін солардың қызығын көріп, тойын тойлап, міне Алла тағала бәрімізге немере сүйдірсін дегім келеді. Әрқашанда мен енді ұстаздарға айтпасам болмайды. Бұл кісілер қаншама жерден осы балаларының тойына келіп тұр. Роза апай Абай мектебінің директоры болған. Міне қазір Жания сынып жетекшілері, Мадина апай тәрбиешісі, Темірлан досының мамасы. Біз мені шашпауын көтеріп тұрмыз. Жомарт менің мама дейді. Мен сондықтан, Жомарт, өзімнің балама не тілеймін, саған соны тілегім келеді. Назым екеуің қолыстасы бүбірлі шүбірлі болыңдар. Осы қазақ еліне мақтанатындай сондай жақсы жанұя болыңдар. Мен сені білем, өте адал, мықты, тәртіпті, айта алмаймын, мен сондай мақтанам. Менің баламның сендер сияқты достары болған үшін. Бүкіл мына жерде Сырым, Абзал, Темірлан, Санжар, Алпамыз, бүкіл осы мына мықты доссыңдар, осы достықтарың әрқашанда жарасын, кластас болып, арты достық болып, жанұялық достар болыңдар. Бір-біріңнің тойларыңда бір-біріңді өстіп, сүйемелдеп, шашпауларыңды көтеріп жүруге тілектеспін. Бақытты жанұя болыңдар, дәулетті семья болыңдар. Ұстаздар, ешқашанда жүректеріңіз қартаймасын, Венера, бақытыңыз таусылмасын. Мына қазақ елі осындай, қазақ елімнің тойы таусылмасын. Содан кейін тағы бір айтқым келеді. Жаңа Алаш осы жерде, мен де ұстазбын. Сондықтан Алаш мақсат, мақсат. Мен мақсатты тек қана мақтанып, телевизордан көріп сондай дауысын естіп, өзіміздің тәрбиелеп жатқан балаларға әрқашанда сіздердің өлеңдеріңізді тыңдатып, рухын көтерткіземді. Өзім сонымен бірге рухтанам. Адамда патриоттық сезім ғой іштегі. Сондықтан жаңағы өлеңдеріңмен сондай қанаттанып, өзіңді бетпе-бет көргеніме мен қуаныштымын. Қазақ елінде сен сияқты бала болғанына мен ата-анаңа 1000 алғыс айтқым келеді. Әрқашанда сондай рухты әндеріңмен еліңді қуантып жүр. Біз ризамыз. Артыңдағы өсіп келе жатқан ұрпақ сендердің өлеңдеріңмен рухтанып өсіп келе жатыр. Семьяңмен бақытты бол. Рахмет. Бәрекелді, сізге бәркім 1-2 минут болып көрінген шығар. Біз сізді 15 минуттай тыңдадық. Бірақ әдемі тілек айттыңыз. Осы дарынды балаларға арналған мектеп-интернатының директоры 45 минут сөйлесеңізді жарасады. Расымен де. Сондықтан да той иесінің атынан арнайы сіз үшін міне балаларды түгендедіңіз, ата-аналарды түгендедіңіз, туған туысқандардың барлығын қамтыңыз. Енді директор деген бәлкім сондай болу керек шығар. Сондықтан да сізге көп-көп рахмет. Ұлағатты ұстаздары. Ой, Құдай, мен микрофонды беріп қайта берейін ба, или қысқа қайрамыз, Құдай қаласа? Қысқа қайрамыз, мархабат, келіңіздер. 1-2 тілек. Тамада біз микрофон беріп қорқып атыр 45 минут сөйлер деп. Міне бүгін Венера, сіздің бүгінгі балаларыңыздың тойы құтты болсын, балалар бақытты болсын.
біздің жаңа Әлия Бақбергеннің айтып кетті ғой. Біздің балаларымыз ерекше балалар. Біз сыртынан сүйсініп, тілегін тілеп отырамыз, шынына керек. Сондықтан біздің балаларымыз бақытты болсын деймін. Назым мен Жомарт бірге үйлене дегенде өзім жүрегім жарылып қуандым. Себебі Назымды да Жомартты да мен өзімі өте қатты жақсы көрем. Қасында тұрған біздің күйеу жолдаста, қыз жолдаста сол екі парға сай әдемі балалар. Барлық отырған біздің балаларымыз осы жердегі бір ерекше балалар. Сондықтан жаңа сіз айтып жатқан мақсат та біздің мектебіміздің түлегі Әлия Бақбергенні. Сондықтан сіздерге бақытты болыңыздар. Тек қана жақсылықтарыңызды көрсетіңіздер. Біз сол жақсылықты көріп, қуанып жүрейік. Міне көпшілік, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздерге денсаулық тілеймін. Венера апай, той құтты болсын. Бүгін бір екі жақсы адам бас қосып жатыр. Жомарт, Назым, бақытты болыңдар. Көп сөйлеуге тамададан қорқып тұрмын. 40 минут сөйлемеңіздер деді ғой. Жақсы адам деген ұғымның ішінде үлкен дүние жатыр. Бақытты болыңдар деген сөзде де үлкен дүние жатыр. Сондықтан да сендер бақытты болуға лайықсыңдар. Бір-бірлеріңе өте жарасымды жұпсыңдар. Шынымен екеуі жаңағы үйленейін деп жатырмын деп Жомарт айтқанда, таңдауы Назымға түскенде шын жүректен қуанғанбыз. Жақсы адамдар, бақытты болыңдар. Бәрекелді, ауымен ұлағатсыздар, шынымен көп-көп рахмет. Сіздер де мені сөге жамандамаңыздар. Енді той қуаныш біздікі оғамен уақыт Алланың еншісінде. Осы жақтағы біздің әзиз әжелеріміз, аталарымыз, апаларымыз қанша жерден күтіп отыр. Тойдың соңына дейін осы Венера ханымның барлығына айтатын қарымта тілегін, рахмет ізгі ниесін күтіп отыр. Сондықтан да сіздерді кішкене қысқартуға жаңаға шақырып жатырмыз. Ертең Құдай қаласа енді ата-ана болып араласады кестер. Осы Назым келіндеріңіздің бұрынғы шәкірт, қазіргі келіндеріңіздің қолынан Құдай қаласа шай ішіп, таңды таңға атырып тілек айтсаңыздар болады. Шынымен. Ал әзірше осы тілекті қорытындылайтын осындағы біздің расымен де бағана енді тілге тиек етіп есімдерін айтқанбыз, бірақ дегенмен де қауырсынның жаңа ең сұлуы артында демекші, осы бір артына түгел сөздің түбі бір түп атасы майқы би деп нүктесін қоятын осындағы біздің 4 мырза көңіл мейманымыз бар, яғни Жүніс Ақын ағамыз бастаған Әлімхан тәте, Мейраш тәте және де Шайкүл тәтемізді осы музыка мен би алаңына шақырып әдемі ақ тілегін тыңдағымыз келіп тұр. Мархабат, келіңіздер. Той иелері арнайы өздеріңізді көпшілік көз тігіп қарап отырғанда ашық алаңға шығып бір тамаша тілегін білдірсе дейді. Сондықтан да баршама есімдері аталған мырза көңіл меймандар ашық алаңға шақырамыз. Келіңіздер. Тілдесеміз, үндесеміз, жаным қалай. Менімен бірге биде, керемет көңіл күйде. Ғашық боп қалды жүрек, асық ба жаным меге. Қылығын қатты балдай, қызғалдақ қысынғандай. Өзіңді қалдым сүйіп, өзімді қалдым Құрметті апалар, бағана өздеріңізді шақырған болатымыз, бірақ дегенмен енді ниет адамнан, нәсіп Алладан, бәлкім дәл осы орайда, осы сәтте сіздердің тілектеріңіз айтылып, сол тілек періштелердің құлағына шалынып, қабыл болатын сәті бәлкім осы жерде кеп тұрған шығар. Сондықтан да өкпе реніштің, наздың барлығын ысырып қойып, міне күндей жарқырап тұрған өздеріңіздің осы Венера ханымдарыңызға әдемі тілектеріңіз сіздерден болсын, аналық жүректеріңізбен. Мархабат. Венера қарғам, мына екі балаңның көтерген шаңғырағы биік болсын, босағасы берік болсын, еліне, елеулі жұртына қалаулы үлкен семья болсын, еңбегіңді ақтасын жарығым. Құрметті бүгінгі тойға жиналған тойшыл қауым, мына той бәрімізге ортақ, той құтты болсын. Венера қалқам қызым, көп сөздер, жақсы тілектер бәрі айтылды, соның бәрі қабыл болсын. Ұстаздардан сөз артылған жоқ. Сен де менің шәкіртімсің, бір кездегі керемет, сол мықты шәкірт едің, сол шәкірт күйіңмен қалдың, мінекей. Сен нағыз ер азаматсың, нағыз жігітсің сен.
жақсыны да жаманды да басынан кешірген керемет жансың сен. Сен сияқты ана өмірде жоқ шығар деп ойлаймын кейде. 100% нағыз анасың. Әкенің орны әке, шешенің орнына шеше, бүкіл әулетіңді басқарып отырған енді керемет анасың. Айналайын, келінің құтты болсын, төрде отырған құдаларының орны құтты болсын. Құда деген Құдайдың аты, құдаңды құдайыңдай сыйла дейді. Сол екі жағың бір-біріңмен жақсы сыйласа, 1000 жылдық құда жат бол. Сенің оң қолың пайда болды, сен бақытты анасың. Енді жаманшылық көрме, бала шаған қызығын көр, немере сүй, шөбере сүй. Жаным, саған тек қана Алланың нұры жаусын. Бәрекелді, дұрыс. Ой, бір жарқырап тұрыс, әпке бір әдемі тілек айтыңызшы, мархабат. Қазір сіз пока что сөйлей бересіз, апаларыма бір осы тойдан тобықтай деп. Енді өздеріңіз білесіздер, Венера анамыздың жомарттығын, мырзалық мәрттігін. Бұл кісі осы тойға табан тірек келген, таяқ ұстап келген әрбір мырза көңіл мейманға тай мінгізіп жіберетін өзінің бір кішігірім қасиеті бар. Енді тайды Құдай қаласа болашақта мінгізеді, ал әзірше апа мынау сізге тойдан тобықтай әдемі тілегіңізге, патша көңіліңізге бек рахмет. Енді сізге мархабат, қысқа-нұсқа, пожалуйста. Жоқ, менің мамам деген мұғалім 45 минут сөйлеймін. Ал Венера, мына бүгінгі екі балапанның тойы құтты болсын. Осы екі балапанның қызығын көр. Екі балапанға тек қана бақыт, шаттық, Алланың назарында, бақыттың базарында жүрсін екі баламыз. Осы Венера аналарында тек қана алақандарында ұстап, жаманшылықтарын көрсетпей, тек қана жақсылықтарын көрсетіп, бақытты болыңдар. Келесі тойымыз 9 айдан кейін 5 той болсын. Өзіміз енді, мен енді Венераның сіңілісімін ба, кластасым ба білмей қалдым ғой. Туыспыз, бауырымыз, тоқанбыз, кішкен тойға кешігіп келіп неғып қалдық, кешірім өтінеміз. Ол өзіміздің кінәміз, ешқандай Венерада өкпе жоқ Венераға. Балашаға бақытты болсын, тойға келген қауым, тек қана барлықтарыңыз осы Венераның тойына ғана жиналыңыздар, балалар бақытты болсын. Ой, бәрекелді, бәсе бағанадан бері той басталғанда сізді іздейміз. Жеңгем қайда жарқырап жүрген деп, сөйтсем сіз кешікпей келген екенсіз ғой. Міне тойдан тобықтай сізге сыйлық, тамаша, бек рахмет. Келіңіздер, той иелерінің барлығын ортаға алып, бір естелікке, суретке түсіп жүрейік. Содан кейін барып, осы той дастарханына жайғасатын боламыз. Мархабат. Келіңіздер, жақын тұрайық. Құдай қосқан көршілер, мархабат, коллектив. Келіңіздер. Ашылып, тездетіп, ой, тамаша. Бәрекелді, рахмет, жайғассаңыздар болады той дастарханына. Ал енді бүгін міне біздің қос ғашығымыз, яғни Жомарт пен Назымды ашық алаңға шақырып қойсақ дейміз. Тойымыздың ең бір тәтті сәті келіп жатыр. Сондықтан да жастар келгенде қол соғып қошеметтеп отырыңыздар. Әсем әуенмен ашық алаңға шақырамыз. Екеуміз жанайық аспанда, жанғандай жұлдыздар. Бүгін маған хабарласпанда, менің жанымда ол қыз бар. Екеуміз жанайық аспанда, жанғандай жұлдыздар. Бүгін маған хабарласпанда, менің жанымда ол қыз бар. Ай, махаббат өзіңі шақырып алып, біздерді аппараттыр қайдан? Біздерге жерде тұру қиын. Сіздер шаршап қалдыңыздар ма не? Шаршамасаңыздар, жастар келіп жатыр ортаға, бір қол соғып қошеметтеп қойыңыздар. Бәрекелді, рахмет. Дәл енді осы орайда сіздердің болашақ өмірлеріңіз тек қана тәтті болсын деген ниетпен, сіздердің осы тәтті бүлдіршіндеріңіз көп болсын деген ниетпен арнайы сіздер үшін әзірленген тәтті тағам
торт. Мархабат. Өздеріңіздің қалаған осы 5 тортта мына жақта қандай қазақи нақышта екеуі бейнеленген тамаша суреттер бар мына жерде. Европалық стильде бар, қазақи стильде бар. Сонда да қалаған торттан бір тілім алып, бір-бірлеріңізге ауыз тегізіп қойсаңыздар болады. Ал қалған торттан жүрекке тең болып, сенің сүйуің үшін құшақты кең болып, бәріңнен ең болып, жаныма ем болып, сенің бәрекелді, рахмет, келіңіздер. Алыңыздар, я. Ыдысқа жақындама, не істейсің? Кішкене бұл кесіп алсаңыздар. Жақсы болатындай. Видеоға да приятно болады. Ерте көргенде. Я. Кетті. Шаршамаймыз, құрметті ағайын, білеміз, я. Ұйықтамаған жандар бар, ертең жұмыс, бірақ дегенмен де бұл тарихи күн, Жомарт пен Назым күнде шаңырақ көтеріп жатқан жоқ. Соңына дейін қызмет жасаңыздар, айқайласаңыздар, шуласаңыздар, бәрі де сіздерге жарасады. Бөлексің, жаным бөлексің, ауадай жаным маған керексің, бөлексің. Бірінші, ой, тамаша, енді бала шағалардың бәрі келеді, қазір ол уақыт. Мысалшы, Жомарт, Шіли сенің балажан екеніңді бәріміз білеміз. Ол көпшілікке көрсетпей ақ қой. Назым, болашақ балаларының, бірінші Жомарт, сен болашақ балаларының анасы, Назымға таттаған торттан ауыз тигізіп қойсаңыз болады. Жомарт, өзіңіздің таңдап алған аяулы жарыңыз Назымның сізге ұсынған торты тәтті ме екен? Иә. Оны тағы жейміз. Жан жарамды жашы менің. Құрметті Жомарт мырза, болашақ балаларыңыздың анасы Назымның ұсынған торты тәтті ме екен? Иә. Ай, құдай, тағы жеңіз қой. Құрметті Жомарт, өзіңіздің аяулы жарыңыз Назымның ұсынған торты тәтті ме екен? Иә. Қайтпайтын азамат екенсің. Дұрыс. Аяулы жарыңның сен жұмысына шаршап келгенде қандай бір тағам ұсынса да, бәлкім көңілінен шықпай қалса да, тәтті деп айту парызың деген екен, сондықтан да ол кісіні өзің таңдадың. Енді сіздерді қазір Құдай қаласа осы жерде ашық алаңға биге шақырамыз. Сіз төменге келесіз, сіз төбеде тұрасыз. Сіздермен шоу-балет асылы би билейтін болады. Ал құрметті даяршы ұл қыздар, осы біздің кішкентай ғана бүлдіршіндерімізге, дастархан басында отырған баршама мырза көңіл меймандарға дәл осы тәтті тағам торттан арнайы сіздер үшін ұсынатын болады, үлестіріп беретін болады. Ендеше Назым, сізді жоғары шақырамыз. Жомарт, сіз төменде. Қазір барлықтарыңыз бір керемет тарихи сәт жасап, қолдарыңызды көтеріп, сонда ұялы телефондарыңызды шығарып, соның жарағын босып, бүйтіп кәдімгі, вау, жастар құтты болсын деп, видеокамерадан көргенде де бәрі сүйсініп қалатын. Мә, сендердің тойларында сондай болды ма не? Вау деп бір бәрін таңғалдырып қоятындай, шаршамай. Ұялы телефон бар ғой бәрімізде, бәріміз шығарып жарықтарымызды қосайық, және де арнайы жастарды ортаға шығып билететін шоу-балет асылы. Мархабат, кеттік. Алғаш көргеннен келемін жаным жалғыз сендермен, айла түндерде ойлаушы едім сені, сен сөнбеуші едің жұлдыз сөнгенде, көзіңе қара, көзіңмен нұрлы жеткізем саған сезіммен сырды, қателігімнің бәрін кешірген сұлуым менің ең кешірімді.
тұрғаның сұлтан билікші осы кеште билетіп тұрғандай бар әлі жүрегіме сені қалап ем loving you билікші осы кеште билейікші биле сүйгеннің жүрегімді өзің биледің кетке жанайсың тура солай ұнайсың көзімнің қарасы мен сау санамда құлайсың көптеген ұйқысыз түндер сынайсың ең әдемі көйлек киіп тұрсың сыйлайсың осы кеш екеумізге шақырдым сені биге жүрегіме ұсташы сендей отқа күйге беліңнен ұстап тұрмын бір ғажап күйде еріндерің тұрғандай мені сүйді loving you билейікші осы кеште билетіп тұрғандай бар әлі жүрегіме сені қалап ем loving you билейікші осы кеште билейікші биле сүйгеннің жүрегімді өзің биледің Бәрекелді жастар бақытты болсын! Қошемет құрмет болсын. Тамаша. Және жастардың керемет биіне ат салысқан шоу балет асылымның қыздарына қол соғып қошеметтеп қойсаңыздар жараса. жүрегім сен келген о бақытты Бәрекелді рахмет. Қазір өш жерде тұра берсеңіздер де болады, бәлкім естелікке сосын барып суретке түсесіздер. Яғни төбеде маны отырмайық деген ма, қазір сіздердің достарыңыз сөйлейін деп жатыр. Яғни қазір біз ортаға баршама екі жастың достары Жомарт пен Назымның баршама достарын шақырамыз. Ұл жолдас, қыз жолдас бастаған. Сіздер 42 адам екенсіздер. Барлықтарыңыздың есімдеріңізді оқымай-ақ қойын. Жалпы екі жастың барша достары сөз кезегі өздеріңізде. Мархабат! Билет керек, жастар қайдамыз кеттік! в окне, ты горишь в сне, леди Блако, шоколаду. Каждый пот в толпе плывет по тебе, зоопарк и клоунада. Ты не малышка на миллион, ты леди на миллиард каратов. Если ты маг, то открой мне свой бутон, моя миссис пропаганда. This is a man's world. Жастар, би қайда, настроение қайда, кет! Бизнесник пока, букетов шоколада, гламурных похвалок. Я подойду к тебе просто, скажу тебе нахуй привет. Если чё, я пах. Рахмет, көп. Бәрің намаз оқисыңдар ма не? Сондай иманды, салихалы кәдімгі. Сондай болып тұрсыңдар, билеп, көңіл көтеріп, 40-қа келген жассыңдар, жап-жассыңдар, жандарым алдындарым. Енді сіздер өте көпсіздер, Құдай қаласа, 42 адам бар екен. Бағана ұстаздарыңыздан аспаңыздар, енді дары мектебінде оққансыздар. Интеллект, эрудиция, ұрып тұр, мәселе жоқ. Бірақ ұл жолдас, қыз жолдас бастасын, бүгінгі кештегі қызметтері ерекше. Сондықтан араларыңыздан тағы 1-2 адам мен деген қысқа нұсқа креативный тілектер болса, қалғанымыз соған қосылсақ, би-билеп көңіл көтерсек. Мархабат. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Венерадачы, бүгінгі жасап жатқан тойларыңыз құтты болсын. Жомарт, Назым, бүгінгі көтерген шаңырақтарың биік болсын. Сендерге тек ұзақ, зор денсаулық, ашық аспан, керегелерің кең болсын. Сендерге отбасылық бақыт, табыс, үйлеріңде тек той болсын. Бәрі жүректе. Кішкене қобалжып тұрмыз. Не деймін, сендерге бар жақсылық тілеймін. Тойларың тойға жалғаса берсін. Барықтарыңызға қайырлы кеш. Назым, Жомарт, жандарым, тойларың құтты болсын, бақытты болыңдар.
Аллах тағала құранда айтады, жұбайларға қатысты, сендер бір бірлеріңе киімсіңдер дейді. Киім дегеніміз қандай? Ол адамдың жанын, тәнін барлық жамандықтан сақтайтын, қорғайтын зат болып табылады. Сондықтан бір-бірлеріңді қорғайтын, бір-бірлеріңді бағалайтын, жамандарыңды жақсырып, жақсыларыңды асыратын бір-біріңе киім, қорғаныш, сүйеніш болыңдар. Ең бақытты отбасынан болыңдар. Тез, ой, красавчик, ақ смокинг киіп қалай айтпайсың сен? Ой, Нұреке. Жомарт, Назым, қуаныштарымен құттықтаймын. Әркімнің мінген аты өзіне тұлпар, әркімнің сүйген жары өзіне сұңқар дейді ғой. Сұңқарын құтты болып, осы берекелі, мерекелі шаттықта ғұмыр кешіңдер. Жомарт, саған айтарым, құрметтеші үйіңдегі жарыңды, құрметтеші отбасыңды барыңды, отбасыңнан артық бақыт болмайды, бағалай біл басқа қонған бағыңды деген келеді. Назым, сенің басыңа қонған бақ, қуаныштарыңа біз әрқашанда ортақпыз, жасасын дарын. Алатау бөктері етегіңді шыршылар биікте көріктеді қалмауға жетпей деген шумақтары ешқашан. Жомарт, Назым, көтеріп атқан шаңырақтарың биік болсын, керегелерің кең болсын. Сендерге бар жақсылық тілейміз, алдарында тек ақ жол болсын. Кездескен кедергілерден сүрінбей өте беріңдер, бақыттың базарында Алланың назарында болыңдар. Әрі болыңдар, тірі болыңдар, мен деген крутой бай адамның бірі болыңдар. Конечно, бір подруга болу керек қоя. Жомарт, не обижай нашу красавицу дейтін. Давай. Қайырлы кеш баршаңызға. Назым, Жомарт, бүгінгі көтерген шаңырақтарың ешқашан шайқалмасын. Назым шындығында біздің 10 жылдан бергі құрбымыз, және де Назым шын мәнінде Жомартты өте қатты жақсы көреді. Біз Назымның махаббатына куәгерміз, және де сол сезіміне ешқандай қаяу түсірмейсің деген үміттеміз. Және әрбір құрбының бір көңілінде мұң болады ғой, құрбың қандай адамға бара жатыр деп. Мен бүгін Назымның аялайтын қолға бара жатқандығына сенімдімін, және де сол үмітті ақтайды деген ойдамын. Және 10 жыл құрбы болған кезде Назым өте еркелігімен және биязылығымен біздің көзімізге түсті. Сол ерке қалпын мәңгілікке сақтайсың деп ойлаймыз. Өмірде тек қана қуанышты сәттері бола бермейді ғой, сол сәттердің бәрінде сендердің сүйеніштерің боламыз деп үміттенеміз. Не деген сөздері Құдайға. Бір телевидениеде отқандай болдық шынымен. Бір дыханиемен қысқа нұсқа берілген уақытты сондай ұтымды пайдаланатын қыздардың қатарында екенсіз. Бек рахмет, тілектеріңізге қалғанымыз қосыламыз. Сен қосылмайсың. Сен мнениең бар ғой, еще балаң бар, Конечно, сен сөйлеу керексің ғой, сырым. Давай, аға, дос, бауыр, сырым. Қортын тілек болсын, жандарым, алтындарым. Бек рахмет. Тағы да ассалаумағалейкум. Жомарт, Назым, ешқашан ажырамаңдар. Жомарттың ең жан досы сөйлемей қалды да қазір. Сол жігітке берсем, Ерғалым келе ғой. Ассалаумағалейкум. Венера мама, Жомарт, Назым, сендерді тойларымен құттықтаймын. Көтерген шаңырақтарың биік болсын. Бақыт тілеймін, өмірлі шүбірлі болыңдар. Тек биіктеріне көріне беріңдер. Брат, сен Жомарттың жан досысың ба? Бол, жоғалтып алдың ғой өзі. Енді сен мен қыдырмайды. Енді сен бойдақта еш жоқ деп жүре бермей, Жомарттың жол жұғысты болсын, Құдай қаласа. Болды, жастар, көп-көп рахмет. Үйленбегендеріңіз, үйленіңіздер, ұзатылмағандарыңыз, ұзатылыңыздар, Құдай қаласа. Бір қыз тұрмысқа шықса, 40 қыз түс көреді деген, бойдақ қыздарға жұғысты болсын, Құдай қаласа. Сен бір Англияның андай бір бай балалары болады, тура сондай сияқсың. Маған бүйтіп қарап күшті тыңдап тұрсың да, бір король Ричард, Артур деген сияқты. Тамаша, брат, шынымен андай, сен депутат болсаң, мен саған дауыс берем, брат. Сондай түрің сенімді жігітсің. Құдай қаласа, андай биязы, сондай, бір бойына сабырлық пен салмақтылықты қатар сіңірген. Осы жігіт көтерілсе, бәріңе жұмыс табылайын деп тұрмын. Мынау жұмыс істемейді өзді. Мынау кәдімгі фазенді ашады өзді, бетімен кетеді. Жастарды ортаға шақырып, бір естелікке суретке түсейік.
фотографтар керемет ұсыныс айтып жатыр. Ана баспалдаққа кәдімгідей тұрып барлығымыз естелікке суретке түсіп алайық дейді. Сіздер тесте түсіп, сосын билемей тойдастарға жайғасаңыздар, той иелері тілек айтады, содан кейін барып арнайы сіздер үшін дискотека болады. Я тамаша, бәрібір үйге қайтпайсыңдар ғой, автопатия, анау құдай қаласа. Давай тесте. Қыздар алдыға, жігіттер артқа, қыздар оң аяқ алдыға, рабочая сторона, не рабочая сторона, кімге қалай удобно, короче, тесте тұрып аламыз, естелік сурет болсын. Ал, құрметті ағайын, бүгін міне қазақтың кең даласында құстың қанатын талдырып, тұлпардың тұяғын кертіп, алысқа хат жіберіп, жақынға ат жіберіп, бүгін міне отбасындағы қуанышының жылы хабарын баршаларыңызға естіртіп, көпшіліктің бата тілегін алмақ ниетте көпшіліктің қолына су құйып, жарғылағы жастыққа темей келген қонағына бірінші табағын емес өзінің жылы қабағын ұсынып, қойын сойып, қымызын ұсынған бүгінде міне Алладан аманат, пайғамбардан сүннет, ата-анадан міндет болған тойды атқарған той иелері, яғни Бауыржан ағамыз бен Шолпан тәтеміз бастап, Венера анамызды, Медет ағамызды, осындағы Әсем әпкемізді және де бірге туған бауырларын, ұл қыздарын ашық алаңға өздеріңіздің қошемет құрметтеріңізбен шақырамын. Мархабат! Қазақ болып туылмағанда нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем, желдей жүйрік жылқы мінбей жалғанда, аламанда Бауыржан аға, Шолпан тәте, мархабат, келіңіздер. болып туылмағанда нетерем, өкініштен өртенерем өтемен, қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңырынды әуелетпен кетерем. Мен қазақтың бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ, бір қазақтың бақыты мен бағына. Бәрекелді, көп рахмет. Ал құрметті ағайын туысқандар, дастархан басына жайғасып, әдемі әдеппен тал мойнымызды ортаға бұрып, зейін қойып, осы қарымта тілекті тыңдайық. Жалпы енді қазақта кез келген нәрсенің қарымтасын қайтару керек дейді. Сіздер жылы хабарды естірткенмен бұл кісілердің барлығы алтындай уақытын қиып, алтындай басын иіп, бүгінгі сіздің отбасыңыздағы, ошақ қасыңыздағы құтты қуанышыңызға табан тіреп келді. Жалпы шақырған адамға емес, келген адамға рахмет, алғыс айту керек дейді. Сондықтан да осы кісілерге әдемі ақ тілек сізден болсын. Бірінші Бауыржан аға, өзіңізден бастайық, мархабат. Ассаламалейкум, құрметті туған туыс жегжат жұрат дос-жарандар. Бүгін мынау күре жолда дүрленіп болып атқан екі жастың неке тойы құтты болсын. Екі бала бақытты болсын, өркендеп өсе берсін. Тек қана шаттықпенен бақыт шаңырақтарында кең тамырлары тереңге тартып, жапырақтары кеңінен жайылып, өркендеп өсулеріне Алла тағала әумин деп бақыт берсін. Бүгін мынау күре жолдың бойын дүбірлетіп той жасап атқан анасы Бекаға көп рахмет. Оның артынан жүгіріп атқан мына бауырларына көп рахмет. Ал енді мен негізі бұл елге жиен боламын. Жиен ел болмайды, желкі ас болмайды деді ма білмеймін. Жиен бай болса неге ел болмайды, желке май болса неге ас болмайды деймін. Бүгін соңынан сөз беріп отыр. Жоқ, кеп кішкентай болғаннан көрінбей қалдым ба білмеймін. Жаңадан келген құдалар, төрден алған орындарыңыз құтты болсын, бақытты тек шаттық болсын. Негізі бұл тойға келгеніме бақыттымын, сөз бергенін емес. Бүгін мені осы қаншама адамның ортасынан сыйлы да керемет деп шақырып отырғанына ризамын. Енді бұл көпшілік тойда әрбір жаңылыстар болып атады, оған еш уақытта ренжімегеніміз дұрыс болады. Тек жақсылық бақыт болсын. Мынау енді баламыздың төріне мынау акционға түскен екен, акционды біз енді ұтып алып, мына төріне ілсін деп, мына сағатты алып отырмыз. Ашып жібер. Мынаны төрлеріңе іліп қойыңдар. Тек жақсылық бақыт болсын. Жеңшем сөйлей ма? Қосыла ма? Сөйлейсіз ба?
Қосыла ма? Бәрекелді, рахмет. Енді сіздер айыпқа беру ағайсыздар, мына тілектің өзі де ажалсақ деген ғой, біреуге ерте, біреуге кеш келеді да. Я, сондықтан айыпқа беру ағайсыздар, ол ең соңында әдемілеп осы той иелері деп сіздер шақырып жатырмыз. Расымен де өздеріңізді осы әулетке тірек болып жүрген осындай апайтөс палуан үлкен ағаларымызды осы соңында сөйлесін, біздің отбасының мүшесі ғой деп әтейлеп беріп жатырмыз аға. Сондықтан да бек рахмет. Ең бастысы тойға жылы хабар естірілді, жетті сіздерге жылы хабар. Осы бүгінгі тойға келіп тұрсыздар. Сондықтан да арасында бір кішігірім бір ұмытып кетіп жатса, оған сөге жамандамайсыздар. Бек рахмет. Енді құрметті ағайын, бүгінгі күнде міне ұлы милентеп жарияға жар салып, осы бүгін міне құрақ ішіп жүрген біздің аяулы анамыз Венера анамыз қазір тілек білдіретін болады. Бағана өздеріңіз айтып жатсыздар, расымен де Венера сен мықтысың деп. Мықты елдің бойында ер жігіттің қайраты арыстанның айбаты болады дейді қазақ. Осы қазақтың қаншама мықты батыр қыздары бар, сол батыр қыздарының бірі біздің Венера анамыз. Расымен де осы әкесі қалған балаларды қараңғы күнге қалдырмай, тұманды түнде тоңдырмай, аязды күнде алдырмай, қанатқа қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай, топқа қосып, үйлендіріп, бүгінде міне расымен де шын бақытты болып жүрген Венера анамыз. Осы той басталғаннан бері табалдырығын аттап, сондай күліп, жадырап, жайнап, үйіне тағы да бір баласы келгеніне қуанып жүрген Венера анамыздың тойында уақытқа қарамай, уақытпен санаспай, соңына дейін дастархан басында отырып, осы біріңізге әпке, біріңізге қыз, біріңізге сіңілі болатын осы Венера ханымның әдемі ақ тілегін тыңдайық деп оққан баршаңызға бек рахмет. Алла разы болсын. Енді дәл осы орайда осы сізге микрофон кезегін ұсынайын. Келін ененің топырағынан деген топырағыңыздан жаралған тотыңыз қолыңызға кетіп қонып жатыр екен. Құтты қайырлы болсын дейміз. Әдемі ақ тілек өзіңізден болсын. Мархаба. Кеш жарық, менен кішкене дауысым бітіп қалды ғой деймін өзі. Бүгін менің Жомартым мен Назымымның мына жақсылығына келіп отырған құда-құдағилар, төрдегі орындарыңыз құтты болсын. Құда 1000 жылдық боп, күйеу 100 жылдық боп, арамызда алтын көпір, алтын дорбаларымызды дорбалатып ары бері сүйреп сыйластығымыз арта берсін. Бүгінгі алтын уақыттарыңызды бөліп, осы тойға келгендеріңізге басымды иіп бәріңізге рахметімді айтамын. Өмірдің талай қиыншылығын жеңіп алдыға шығып, өзімді батыр демей ақ қояйын. Бірақ әрбір ана баласы үшін осылай істейді деген ойдамын. Осы тойға келгендеріңізге рахмет бәріңізге, баламның қуанышымен бөлісіп, апайларына, менің достарыма, көршілеріме, анамның, әкемнің достарына, нағашыларыма, бауырларыма, осы Жомарт үйленеді дегелі бері шапқылаған туыстарыма, бәрін енді түс-түс деп айтпай қояйын. Осы Жомарт үйленеді дегеннен бастап, бауырларынан бастап, достарына дейін Жомарт үйленгелі жатыр екен, мынау біздің қол көмегіміз болсын деп. Осы бірінші менің Бүркіт досым бастады, Қызылорданың жігіт, тұрып қойшы Бүркіт. Осы Бүркіт бастап арт жағы деген бірінің артына бірі той деп қуанышымды бөлісіп жүрген достарыма рахмет, класстастарыма рахмет, құрбыларыма рахмет. Осы жерде менің нең жетіспей жатыр, не керек, қандай көмек, адамға мәселе ақша емес, сөз көмегі, достың көмегі, туыс көмегі, бауыр көмегі, әрқайсысы жай ғана телефонмен звондап, қандай көмек керек, қай жағынан не берейік, неден көмектесейік. Мына Жомарттың достарына рахмет. Ұшып келіп, той құда келетін кезде есігіміздің алды бір реттелік болады ғой. Достар келіп есігіміздің алдын тап-таза тастады 1-2 күнде. Тек қана жақсылықта жолығайық. Бәріңізге үлкен рахмет. Осындай құдалар Назымы үйге келген Назымыма рахмет. Мен бір Аллаға ғана шүкір тәуба деймін. Баламна осындай Назым сияқты келін бұйырғанына. Осындай құдалар болға, құда жекжатты болғаныма. Мен кешеде құданың өзін айтқанмын. Мен жаспын сіздердің алынырыңызда. Мені елдің бәрі пысық дейтін шығар, бірақ менің әлі үйренерім көп ол кісілерден. Сол үшін тек қана 2 жас бақытты болсын. Жомартымның арты той болсын. Жомартымнан кейін әлі 2 ұл бар. Солар одан кейін шілдеханаға жалғасып, тек қана бір Алладан той көрем деп қазір күндіз түні күбірлеп, мен де қазір апаларым сияқты тілейтін жасқа жеттім. Рахмет бәріңізге. Бәрекелді, рахмет, айтқаныңыз келсін.
бір кісі айтқан екен ғой, қызым деп айтам, келінім деп жұмсаймын деп. Құдай қаласа, қызыңыз деп айтып, келін деп жұмсайсыздар. Сіздер аман болыңыздар. Расымен де осындай ата-аналарымыз аман болсын. Дүниеде кім күшті? Ана күшті. Барлық патша ананың сүтін ішті. Тағзым етіп басыңды аналарға, ана менен гүлденген жердің үсті дейді. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді. Тек анасы бар адамдар ғана емес, баласы жақсы адамдар да ешқашан қартаймайды. Алланы сыйла, алдына барасың, ата-ананы сыйла, жұмаққа жол табасың деген. Сондықтан да осындай алтын құрсақты аналарымыз аман болсын. Ұл қыздарыңыздың тек қана жақсылығын көріңіз. Енді Медет аға, өзіңізден бір-екі ауыз қорытынды тілек, содан кейін барып қалған жастар кішігірім мархабат. Құрметті қонақтар, құдалар, тойға келгендеріңізге рахмет. Біздің жақсылығымызды бөлісіп атқандарыңызға рахмет. Екі жас бақытты болсын. Бәрекелді, бек рахмет. Енді пайғамбарды күйеу боласын сыйлаған деген. Сәке, өзіңізге микрофон кезегін ұсынамыз, мархабат. Ал мамаға тойыңыз құтты болсын. Осындай ақ дастарханда барлығын жинап. Құдалар, қадамдарыңыз құтты болсын сіздердің. Барлықтарыңызға Алла разы болсын. Уақыттарыңызды бөліп, көңілдеріңізді бөліп, осы жақсылыққа келіп отқандарыңызға. Ал екі жасқа енді тек бақыт тілейміз. Үйде не болмайды, бәрі болады. Тек қана сөйлесу арқылымен любой нәрсені шешесіңдер ғой. Көп сөйлесіңдер бір-бірлерімен. Сол кезде бақыттың бір бөлшігі араларында ондай ештеңке болмай жақсы боласыңдар бәрі. Сол бақытты болыңдар, екі жаққа да бірдей қараңдар, тек жақсылыққа келіңдер. Құрметті тойшыл қауым, алтын уақыттарыңызды бөліп, біздің осындай жақсылығымызбен бөлісіп келіп отырғандарыңызға мыңда бір алғыс. Ал енді мен көп сөйлемей қояйын. Мына жерде уақыт тығыз болып жатыр. Мына екі баламыз бақытты болсын, көтерген шаңырақтары биік болып, аңсаған армандарына жетіп, не тілесе де тілеген тілектеріне жете берсін. Тек жақсы күндері көп болсын. Ал менің Жокам, Наз, сендерге тек қана бақыт тілеймін, сендер үшін әрқашан жақсы тілектеміз. Барлық тілегім сендерге жүрегімде ғой. Екеуің бақытты болыңдар, үбірлі-шүбірлі болыңдар, көтерген шаңырақтарың биік болсын. Тек қана бақыт тілеймін. Ал ағайын, бүгінгі тойымыз, бүгінгі қуанышымыз құтты болсын. Екі жасқа, яғни мен ағам мен жеңгеме тек қана жақсылық тіледім. Алла тағалам тіл көзден сақтасын. Біз қандай жағдай болмасын, шынайы тілекшіміз, шынайы қолдаушымыз. Сондай өнегелі, үлгілі, салиқалы отбасы болуды Алла тағалам нәсіп етсін. Амандықта, саулықта, есендікте, бақытта жолыққанша той-тойға ұлассын. Жомарт аға, Назым жеңге. Жаным, Жомарт ұзатылып баққан жоқ қой, келін алып келіп атырғана бар. Сіз айтасыз ба, сенде жылап атсың ба? Жарайды. Брат, давай. Баршаңызға ассалаумағалейкум. Тойға келіп отқандарыңызға рахмет. Жомарт аға, Назым жеңге, бақытты болыңыздар. Ауырмаңыздар, бақытты болыңыздар. Бақытты адам емес, бақытты сәттер болады дейді. Бақытты сәттеріңіз көп болсын. Ұстасқан қолдарыңыз ажырамасын. Бәрекелді, рахмет. Собралась? Да? Все круто? Давай. Все, жыламаймыз. Ертең айтады, Жомарттың қарындастары жылау екен деп. Давай. Жомарт аға, Назым тәте, бүгінгі өмірлеріңіздегі ең ерекше күнмен шын жүректен құттықтаймын. Ұстасқан қолдарыңыз ешқашанда ажырамасын. Қол ұстасып, ел мақтайтында, елге үлгі болатында жанұя болыңыздар. Аппақ көңілдеріңіз ешқашанда кірлемесін. Мен сіздерге тек қана бақыт тілеймін. Тек қана екі сөз айтам оға?
бәрі сұрап жатыр, не үшін жылап жатыр деп. Просто ұйқысы келіп кетті бұл кісілердің. Сағат түнгі 1:30 болды. Көп рахмет. Енді бізде Қапталдан тұрып әдемі өздеріңіздің отбасыларыңызға деген бір кішігірім тілегімізді қабыл алыңыздар. Тұмарын жырдың таққасын, өлеңім жолда жатпасын, жүрегім мәңгі жаппасын, қара тордың қақпасын, тойларымен ғана торлансын тілектің мынау тақтасы. Мақтаса жұртын бір туар, жомарттай перзенттерін мақтасын. Перзенттері әмәнді, үмітін елдің ақтасын. Тойларыңызға торғалы, бұрамыз талай атпасын. Жаратқан ием жар болып, осы отпасын, осы әулетті тіл көзден аман сақтасын дейміз. Бәрекелді, тойларыңыз құтты болсын, той дастарханына жайғассаңыздар болады. Құрметті ағайын, ал құрметті ағайын, бұл тойдың суретке түсесіздер ма? Жоғары жаққа барып түсейік те, бәріміз зор болып, кетіп жүріңіздер. Жастарымен жоғары жаққа барып әдемілеп суретке түсеміз. Біз оған дейін той бастар сый-сияпатын шығара берейік. Құрметті ағайын, бұл тойдың соң емес, жаңа тойдың бастауы болсын деген ниетпен арнайы сіздер үшін той иелерінің атынан той бастар сый-сияпатын қабыл алыңыздар. Бәрекелді құрметті ағайын, ал енді құрметті ағайын, бүгін міне осындай зәулім сарайды берген бізге Санжар мейрамханасының аспазшыларына, әкімшілігіне дәлелде той басталғаннан бері тізесінен тік тұрып, арнайы сіздер үшін қызмет жасаған даяршы ұл қыздарға қол соғып қошеметтеп рахмет айтыңыздар. Бүгінгі қуаныш, ертеңгі сағыныш деп, ертеңгі сағынып қарап отыратын видеодағы, фотодағы жігіттерге қол соғып қошемет рахмет айтып қойсаңыздар болады. Арнайы сіздер үшін құлаққа жағымды, естіген жанның есін кетіретін тамаша әндерді қойып отырған Аян бауырымызға қол соғып қошеметтеп рахмет айтып қойсаңыздар. Бәрекелді, және де арнайы сіздер үшін қызмет жасаған мен, Нұржан Әбубәкір, келесі тойға дейін басымыз аман, бауырымыз бүтін болсын, төбемізде түсіріп шыққан түтін болсын, қара басымызға ханға лайықты күтім болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, жастар бақытты болсын. Бек рахмет.